Бәріңе сәлем! Сендермен бірге мен, Нұртас. И біз қазір жаңа летсплей, иә, негізі көрген боларсыздар бір летсплейімді. Өткенде Нұртас Орал деген видео түсіріп тастадым. И қазір біз новый летсплей, новый летсплей, яғни үйдің бәрін дайындап қойдым. Неге десеңіздер, мен кит кит емес, даже мен өзім дайындап қойдым бүкіл затты, иә, бүкіл затты, неше түрлі затты, бүкілін дайындап қойдым. И сыйғыздың ішіне қанша заттар, бронямен, мынамен уже. И біз неге не тұрдық, осының бәрін алдық десеңіздер, қиналамыз, ана ағаштарды сындырып, қиналып, быт болып осындай. Міне, нормальный екен да. Міне, мынандай, короче, мынандай, мынандай не алып қойдым, осындай зачарованный, бәрі зачарованный. Міне, кеттік, бастайық. Бүгін не істейміз десеңіздер, өзім де білмей тұрмын әлі. Тоқтай тұрыңыздар, заттарымның бәрін салып алайын. Өмір өтті. Не жасаймыз десеңіздер, и бүгін қазір біз, төмен не айтып кеттім, бүгін қазір біз не жасаушы едік? Тозаққа жол жасаймыз ба или бақытқа барайық па? Бұл бірінші бөлім. Енді екінші бөлімде тапсырма қалдырыңыздар, орындаймыз сол тапсырманы. Тек қиын тапсырма бермесеңіздер, иә. Бұл енді бірінші новый летсплей, әрең түсіріп отырмыз. Майнкрафт 1.5 версиясын әйтеуір көшірілді, яғни енді бастайық. Бүгін біз, ой, блин, ой, мен сосын ақыр, яғни біз бүгін тозақтан бастайық, жай тозақтан бастаймыз. Қазір тозақтан бастайық. Бір жерден лава, анандай мынандайлар табамыз. Біз бәрін реттеп келемін, ал сіздер тоқтай тұрыңыздар. Так, мінекей, жалғастырамыз. Мінекей, тозақ дайын. Неге десеңіздер, мінекей, бүгін тозақты жасадық. Мінекей, неге көрсетпедіңіз десеңіздер, иә, тез жасап тастау керек болды. Короче, келесі бөлімде осының бәрін до конца жасайтын боламыз. И қазір тоқтай тұрыңыздар. И мінекей, и мінекей, и сендермен бірге болған мен, Нұртас, және сау болыңыздар. Тоқтат.